Қостанай іргесіндегі Заречный кентінде өрт шығып, екі баспана жанып кетті. Тал түсте тұтанған жалын келесі үйге де лап берген. Зейнеткер Орынбасар Оспанова қас қағым сәтте қорадағы қой сиырынан қол үзіп, баспанасыз қалды. Осы сиырға ашынышы жанды, сосын біздің тақтайларға тек, сосын машинаға тек, сосын үйге тек. Жағалай звандадым, алмайды телефонды ешкім. Содан сасқаннан радио звандадым, пожарный звандады. Қызыл жалынға оранған баспананың бірі әлі салынып бітпеген көрінеді. Сондықтан өрт шыққан кезде үйде ешкім болмапты. Мамандар тілсіз жаудың неден тұтанғанын анықтауға кірісті. Өрт сөндіру кезінде 3 газ баллоны жарылған. Зардап шеккендер жоқ. Отпен абайсыз болудан өрт шықты деген алдын ала болжам бар. Арнайы мамандар тергеу-тексеру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Соның қорытындысына сәйкес нақты белгілі болады.